бисмиллахи рахманир рахим и робби аламин а а Құрметті тыңдарман қауым бүгін біз құрметті шейх ибн баздың бүкіл үмметке арналған маңызды сабақтар атты кітабын оқуды жалғастырамыз Әрбіз біз бүгін үшінші сабақты оқитын боламыз үшінші сабақтың тақырыбы иманның рүкіндері иманның тіректері яғни рүкіндері алтау олар аллаһқа иман келтіру періштелерге иман келтіру кітаптарға иман келтіру елшілерге иман келтіру қиямет күніне иман келтіру тағдырға оның жақсылығы және жамандығымен иман келтіру түсіндірме иманның шариғи мағынасы тілдің сөздері жүректің сенімдері және дене мүшелері мен жүректің іс амалдары ол Аллаққа мойынсыну арқылы артады әрі мойынсұнбау себебінен азаяды сөздердің иман екеніне Аллах елшісінің саллаллаху алейхи уасалам мына сөздері нұсқайды иман тармақтарының ең жоғарысы лә иллаха илл яғни аллахтан басқа құлшылыққа лайықты құдай жоқ сөзі іс амалдың иманнан екеніне Аллақ елшісінің саллаллаху алейхи уассалам мына сөздері нұсқайды иманның ең төменгі тармағы жолдан адамдарға зиян тигізетін нәрселерді алып тастау жүректің іс амалдары иманнан екеніне Аллах елшісінің саллаллаху алейхи уасалм мына сөздерін нұсқайды ұялу иманның бір тармағы иманның артып көбейетініне аллах тағаланың мына сөздері нұсқайды сөзсіз муминдер егер Аллах зікір етілсе жүректері қобалжиды әрі егер оларға Аллахтың аяттары оқылса имандары артып раббыларына тәуекел етеді әләмфәл сүресі екінші аят иманның азаятынына аллаһ елшісінің саллаллаху алейхи уассалам мына сөздерін нұсқайды Ханзала әл усайдидің сахабалар Аллах елшісінің саллаллаху алейхи уассалам қасында болған кездерінде тіпті жәннат пен тозақты өз көздерімен көріп тұрғандай иманға толатыны ал олар оның қасынан кеткендерінде көңілдері әйел балаларына және дүние мүліктеріне бұрылып Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам оларға уағыз насихат етіп айтқан нәрселердің көбін ұмытатыны әрі имандары әлсірейтіні туралы хадис дәлел болады аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уасалам мұны естігенде оларға былай деп айтқан еді жаным қолында болған аллахпен ант етем егер сендер менің қасымда болған кейіптеріңде әрі зікір етулеріңде қала беретін болғандарыңда онда періштелер сендермен төсектеріңде және жолдарыңда қол алысып амандасатын болар еді алайда уа ханзала бұл мерзім мерзіммен ғана болады деп үш рет қайталады хадисті имам муслим жеткізген иманның артуының себептері келесі Бүріншіден, бір құдайшылықты. әсіресе аллаһтың есімдері мен сипаттардағы құдайшылықты оқып зерттеу екіншіден ізгі іс амалдарды көп жасау кейін күнәлардан бас тарту және аллаһ тағаланың жаратылыстары жайлы ой шолу иманның азаюының себептерінен бір құдайшылықты әсіресе аллаһтың есімдері мен сипаттарындағы бір құдайшылықты білмеу ізгі іс амалдар жасамау күнә жасау және аллаһ тағаланың жаратылыстары жайлы ойланбау иманның алты тірегі бұлар аллаһқа иман келтіру періштелерге иман келтіру кітаптарға иман келтіру елшілерге иман келтіру қиямет күніне иман келтіру және жақсы мен жаманның тағдырға жазылғандығына иман келтіру бірінші тірек Аллахқа иман келтіру ол төрт нәрсемен бекітіледі біріншісі сау ақыл сана жаратылыстың жаратушысыз өмір сүруін қабылдамайды аллах тағала былай деген. Немесе, олар еш нәрсесіз өзінен өзі жаратылды ма не жаратушы өздері ме екіншіден физикалық құбылыстар адамның басына қайғы мен қасірет түскенде адам қолдарын көтеріп уа раббым уа раббым деп жалбарынғанда бұл қиындықтар аллаһтың қалауымен күтпеген жерден өтіп кетеді үшіншіден фитра яғни адамның тума даратылған болмысы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи былай деген әрбір нәресте исламға табиғи бейімділікпен фитрамен туады содан кейін ата анасы оны не яхуди не христиан не отқа табынушы етеді төртіншісі шариғат Ибн аль қайым былай деген құранның әрбір аяты өзінің құрамына бір құдайшылыққа нұсқау мен оның дәлелін қамтиды аллаһқа иман келтіру ол аллахтың раббылығына иман келтіру кейін аллаһтың құлшылыққа лайық жалғыз құдай екеніне иман келтіру және аллаһтың есімдері мен сипаттарына иман келтіру екінші тірек періштелерге иман келтіру періштелерді аллах тағала нұрдан жаратқан олар аллаһ тағалаға мойынсұнып Оған әр дайын бағынатын ғайып дүниенің бір бөлігі. Олардың жандары бар. Бұған Аллақтың Жәбірәйіл перишесін қасиетті рух деп атағанын ұсқайды. Олардың денелері бар. Бұған Аллақ тағыланың мына сөздерін ұсқайды. Алхамдулилляхи фатир ас-сама вал-ард ижа'и лил-малаикати русулан ули ажниха матна ва тсаласа ва қадир көктерді және жерді жоқтан бар етіп жаратқан сондай ақ екі үш және төрт қанатты періштелерді елші қылған Аллаққа бүкіл мақтау олардың ақылдары мен жүректері бар бұған аллах тағаланың мына сөздері Ақыр періштелердің жүректерінен шошыну кеткен кезде олар өзара раббың не айтты деп сұрасқанда хақты айтты деседі біз барлық періштелерге жалпы және Аллах тағала олар туралы хабарлаған есімдеріне мысалы жәбрииіл микаил исрафил сондай ақ олардың сипаттарына яғни олардың өздеріне не бұйырылса соны орындайды деген сипатқа және орындайтын іс амалдарына иман келтіреміз періштелер жайлы біз білетін кейбір нәрселер олардың ішінде аршыны көтеретін сегіз періште уахи жеткізуге міндетті жәбірейіл жаңбырға жауапты микаил біз барлық періштелерге және олар туралы жалпы және кейбір мәліметтер қамтылған барлық хабарларға иман келтіруге міндеттіміз үшінші тірек кітаптарға иман келтіру біз бұл кітаптардың шынайы мағынада аллаһтың сөзі екендігіне олардың түсірілгеніне жаратылған емес екеніне және аллаһ тағала әр пайғамбармен бірге кітап түсіргеніне иман келтіріп сенуіміз қажет біз барлық қасиетті кітаптарға және олардың кейбірінің есімдері мен олардағы хабарларға қатысты аллаһтың бізге айтқандарына иман келтіреміз сондай ақ егер олардың күші жойылмаса оларда түсірілген жалпы және егжей тегжейлі қағидаларға сенеміз құран өзінен бұрынғы барлық қасиетті кітаптардың яғни таураттың інжілдің забурдың сондай ақ ибраһим мен мусаның жазбаларының күшін жойды деп иман келтіреміз төртінші тірек елшілерге иман келтіру біз елшілер аллах тағала оларға құлшылық етуге тыйым салған оның құлдары және оларды өтірікке шығаруға және күмән келтіруге тыйым салынған Аллахтың елшілері екендігіне сенеміз біз елшілердің жай ғана адамдар екендігіне және олар раббыға ғана тиесілі болған құдайлық сипаттар мен ерекшеліктердің ешбіріне ие еместігіне сенеміз аллах тағала оларды жіберіп оларға уахи түсіріп оларды түрлі мұғжизалармен мығым етті ал олар өздеріне жүктелген міндетті кемел орындап үмметтеріне ықыластылық танытып ақиқатты толық жеткізді де аллаһтың жолында шынайы ыждағат көрсетті біз олардың барлығына жалқылама, әрі Аллах тағала бізге хабарлаған жеке аттарына сипаттарына және можизаларына сенеміз біз пайғамбарлардың алғашқысы адам алейхисалям Елшілердің алғашқысы нух алейхи ал елшілер мен пайғамбарлардың соңғысы мұхаммад саллаллаху алейхи уассалям екендігіне иман келтіреміз бұрын келген шариғаттардың барлығы мұхаммадтың шариғатымен өшірілді елшілердің арасындағы бесеуі табандылық иелері яғни уләзм деп аталады олар мұхаммад нух ибраһим муса және Айса олардың барлығына аллаһтың салауаты мен сәлемі болсын бесінші тірек қиямет күніне иман келтіру бұған пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам бізге хабарлаған өлімнен кейін орын алатын нәрселердің барлығына сену кіреді олардан қабірдегі сынақ сүр үрлеу адамдардың қабірлерінен көтерілуі олардың қайта тірілуі жаза мен сауап мизан таразысы амалдар жазылатын дәптерлер ас сират көпірі жәннат тозақ пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уасалам және бір құдайшылдардың шапағаты пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам су айдыны муминдердің өз раббысын қиямет күні және жәннатта көруі және басқа да ғайып оқиғалар алтыншы тірек жақсы мен жаманның тағдырға жазылғандығына иман келтіру бұл тағдырдың төрт кезеңіне иман келтіру олар білім жазу қалау және жарату раббымыздың білімі мен жазуы сондай ақ қалауы мен жаратуы бірінші нәрсе білім аллах тағала барлық нәрсе жайлы жалпы және егжей тегжейлі білімге ие екендігіне иман келтіру бұл аллах тағаланың мына сөздеріне сәйкес, Я ма байна ма Ол олардың болашағы мен бұрынғысын біледі таха сүресі 110 оныншы аят екіншісі жазу аллах тағала қиямет күніне дейінгі барлық жаратылыстың тағдырын жазып қойғанына иман келтіру бұл аллах тағаланың мына сөздеріне сәйкес жер көкте ашық кітапта болмаған ешбір көмес нәрсе жоқ үшіншісі қалау Аллах тағаланың қалаған нәрсесі ғана болатындығына ал ол қаламаған нәрсе ешқашан болмайтындығына иман келтіру адамның өз қалауы бар алайда ол Аллах тағаланың қалауына бағынады аллах тағала былай деген Ва ма <әлемін> әлемдердің раббысы аллах қаламайынша сендер қаламайсыңдар әттәкур сүресі жиырма тоғызыншы аят төртінші нәрсе жарату аллахтың құлы өзінің де амалдарының да және басқа да бүкіл нәрсенің жаратылғандығына иман келтіруі қажет аллах тағала былай деген. Аллах, шей иуа, хуа ала шей иуа аллах әрбір нәрсенің жаратушысы аллах тағала былай деген Аллаху, амәлун, Аллах сендерді де сендер жасаған нәрселеріңді де жаратты әрі сөзіміздің соңында әлемдердің раббысы Аллах тағалаға мақтау мадақтар пайғамбарымыз мұхаммадқа оның отбасына және сахабаларына аллаһтың игілігі мен сәлемі болсын дейміз